Сәлем, балақай! Бүгінгі видеомызда үй жануарлары және үй құстарымен танысатын боламыз. Қане, балақай, менен кейін қайтала. Жылқы, жылқы, жылқы кісінейді. Сиыр, сиыр, сиыр мөңірейді. Қой, қой, қой маңырайды. Ешкі, ешкі, ешкі де маңырайды. Түйе, түйе, түйе боздайды. Есек, есек, есек ақырады. Қоян, қоян, қоян шыңғырады. Ит, ит, ал ит болса, үреді. Ит біздің досымыз. Мысық, мысық, мысық мияулайды. Мысықтар өте нәзік болады. Сол себепті мысықтар адамдармен бірге үйдің ішінде өмір сүреді. Тауық, тауық, тауық қыт-қыттайды. Тоты құс, тоты құс, тоты құс адамның айтқанын қайталайды. Күрке тауық, күрке тауық, күрке тауық шулайды. Қаз, қаз, қаз қиқулайды. Балалар, қаздардан абай болыңдар, себебі қаздар қауіпті болуы мүмкін. Үйрек, үйрек, үйрек суда жүзеді. Жарайсың, балақай! Енді сен үй жануарлары және үй құстарын білетін болдың. Балақай, осы айтылған жануарлар мен құстардың қайсысы сенің үйіңде бар немесе қайсысы болғанын қалайсың? Олай болса, келесі кездескенше! Арнаға тіркелуді ұмытпа.